Менің кішкентай тұзағыма кім түскенін қараңдар. Өкінішке орай, сендер бұл жақтан шығу үшін мені ұту керексіңдер. Дейв шайқаста. Баста! Маған қара. Асығып барасың қайда? Жетемін арманыма. Маған қара, оңнан қара. Тұрамын әлі алдыңда. Шыққанға дейін бірге күтіп тұрамыз. Неге бәрі мұз, неге бәрі мұз? Қалғандай жалғыз жолда мен, құбылады сенде мың әлем. Сұрағанмын қанша рет, бірақ көздері. Мақұл, болады. Кете беріңдер. Шығу коридордан солға. Left. Назарларыңызға рахмет. Бұл видеоны аударған және дыбыстаған мен, Супергirl. Сіздерге бұл видео ұнаса, лайк басыңыздар, ұнамаса, дизлайк басыңыздар. Комментарийға пікірлеріңізді жазыңыздар. Және де арнаға жазылыңыздар. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.